жол көлік оқиғаларының санын азайту бойынша шаралар қабылдау міндетті жыл басынан бері қарағанды облысының жолдарында 99 адам қаза тауып 258 адам жарақат алды жеңіс қасымбектің төрағалығымен өткен жиында біздің аймақ жолдарындағы жағдай туралы полиция департаментінің бастығы баяндады толығырақ келесі бейнематериалда қарағанды облысы апаттылық оның ішінде өлім статистикасы бойынша республика бойынша антилидерлер қатарына еніп соңынан санағанда төртінші орынды иеленді апаттың негізгі бөлігіне жол қозғалысы ережелерінің сақталмауы жүргізушілерде көлік қозғалысы тәртібі мен өзара сыйластықтың болмауы себеп болып табылады соңғы уақытта облыс жолдарында адам өлімімен аяқталған оқиғалар саны артты жыл басынан бері 99 адам қаза тапты өкінішке орай қайтыс болғандардың ә, арасында балалар да бар апаттың негізгі себебі жүргізушілердің жол қозғалысы ережелерін сақтамау қарағанды облысы ауқымды көлік ағыны өтетін транзиттік өңір автомобиль жолдарының ұзындығы тоғыз мың шақырымнан асады деп баяндады ерлан Файзолен. жол апаттарының басым бөлігі қарағанды балқаш және балқаш Саршаған жолдарына тиесілі алматы екатеринбург тас жолында орын алған апаттардың көбеюі жазғы кезеңдегі кептеліске жылдамдық режимінің шектелуіне және айналма жолдарға байланысты ситуация на дорогах области остается крайне сложной Обыл жолдарындағы жағдай өте күрделі болып қалуда жол көлік оқиғаларында қаза болғандар мен зардап шеккендер саны азаймай тұр жеті ай қорытындысы бойынша облыс бойынша қаза тапқандар саны 8,2 ға өсті биылғы жылмен салыстырғанда 63 дан 99 ға дейін өскен жүріс бөлігінің ені жеткіліксіз бұрылыстардың кіші радиусы жолдардың кей тұстарда тым биіктеп кей тым құлдилап төмен төселуі көлік жүргізушілеріне айтарлықтай мәселе тудырады толық қайта құру жолымен қызылорда павлодар және қарағанды аягөз бұғаз автожолдарында жол қозғалысын ұйымдастыруды жетілдіру арқылы оларды бірінші техникалық санатқа ауыстыру бойынша ақпарат бірнеше рет жолданды однако в рамках программы алайда нұрлы жол бағдарламасы аясында қызылорда павлодар автожолында біздің ұсыныстарымызды ескерместен жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу басталды жол маңында қараусыз мал жаю мәселесі де әлі күнге дейін шешілген жоқ торлы қоршаулар арнайы таңбалар және жануарларды жарықпен шағылысатын элементтермен қамтамасыз ету жеткіліксіз және бұл жергілікті әкімдіктердің жұмысы болып табылады елді мекендерде ең көп апат жаяу жүргіншілердің қатысуымен болады следует отметить взаимодействие жергілікті әкімдіктер мен аумақтық полиция бөлімшелерінің өзара бірігіп жұмыс істеуінің нашарлығын атап өткен жөн Алтайдың қортынсы бойынша полиция бөлімінің бірқатар басшылары жол көлік оқиғаларынын алдын алу бойынша жұмыстың жеткіліксіздігі және басқа ұйымдармен өзара іс қимылдың әлсіздігі үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылды жағдай түзелмейтін болса лауазымдарды босатуға дейін қатаң шаралар қабылданатын болады жоспарланған іс шаралардың орындалуы ресми сипатқа ие деді ерлан файзулен көпірлер мен жол өтпелерін жөндеу жол қозғалысын реттеу үшін қажетті техникалық құралдарды орнату сол құрылғылардың жаңа түрлерін енгізу бойынша жұмыстар іс жүзінде жүргізілмейді қарағандыда бірде бір жер үсті жаяу жүргіншілер өткелі жоқ бұған дейін оңтүстік шығыс ауданындағы университет көшесіне сондай ақ базар маңындағы бұқаржырау бойымен жер асты өткелін орнату бірнеше рет ұсынылған болатын барлық реттелмейтін жаяу жүргіншілер, рет реттелмейтін жүргіншілер өткелдерін жарықтандыру жарық модульдерін орнату қамтамасыз жаяу жүргіншілер қоршаулары жоқ көбінесе адамдар осындай жағдайларға байланысты жүріс бөлігімен жүреді в городе караганда такая қарағанды қаласында мұндай жағдай лихачев баженов дубовская көшелерінде және күнгей және таугөл шағын аудандарында орын алды қарағандыда аманжолов университетская және магнитогорская және тағы басқа көшелер бойынша жаяу жүргіншілерді қағып кету оқиғаларының алғышарттары бар айдың күннің аманында адамдар құрбан болуда полиция департаментінің бастығы жолдағы шолуды және шұңқырларды жөнде жұмыстарын жабатын жол бойындағы ағаштарды кесу бойынша жұмыстың нашар екенін атап өтті жол көлік оқиғаларының тағы бір себебі көлік құралдарының ақаулығы болып табылады жеңіс қасымбек барлық жауапты ведомстволарға жол көлік оқиғаларының санын азайту бойынша шаралар қабылдауды жол қозғалысын реттеу үшін қажетті техникалық құралдарды орнатуды жолдарды жөндеуді жеделдетуді тапсырды көліктік бақылау инспекциясының әлсіз жұмысы атап өтілді жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша үлкен жұмыстар атқарылуда бірақ бұл жеткіліксіз деп өз сөзін түйіндеді жеңіс қасымбек және уәкілетті қызметтерге жол қозғалысы қауіпсіздігін арттыру жөніндегі іс шаралар жоспарының орындалуын талдауды және құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі облыстық ведомство аралық комиссияның таяудағы отырысында оның орындалуы туралы баяндауды тапсырды өңір басшысы прокуратура органдарын жұмысқа қосуды сұрады арман қазыбекұлы наталья заяц бесінші